үй жануарларының ішінде ең әдемісі адамға ең жақын саналатыны жылқы оның артықшылықтары өте көп Ері қанаты ат демекші осыдан бірнеше ғасыр бұрын автокөліктер шықпай тұрған кезде қазақтың басты көлігі жылқы болған қазірдің өзі қолданыстан шығып қалды деуге келмес осы жылқының жас ерекшелігін тісіне қарап ажыратуға болатынын білесіз бе жылқылар жерден шөк жеген кезде шаң тозаңы топырағы ілесе кірмес үшін оларда тіс бар және ол тістер жылқының жасына байланысты өсіп отырады жылқылардың тістері екі екі жарым сантиметрге дейін жетеді жылқының жасын ажыратуда тістің атқаратын рөлі зор мысалы тайдың бір жасар жылқының тістері бірдей болады құнан кезінде үстіңгі екі тісі өзгелерінен үлкен болады содан кейінгі дөнен кезінде үстіңгі екі тісінің жанына тағы екі тіс қосылады әрі астына екі тіс өседі осы ретпен жылқының тістері ұзарып отырады да бесті болған кезінде барлық тісі ұзарып азу тістер шыға бастайды яғни жылқы тісінің көлеміне қарап жасын айыра алады екен біз. егер де жылқының тісі тай кезіндегіден өспейтін болғанда онда ол қатты заттарды шайнауға шыдамай сынып жылқы аштан өлген болар еді алла тағала жылқының денесін термос сияқты етіп жаратқан ол әр дайым 38 градусты сақтап тұрады қыс мезгілдерінде жылқы жалы жылудың қалыптылығын сақтауға ақпал етсе жылы мезгілдерде ол түсіп түліп, сиреп салқындатуға әсер етеді сіз жылқының түрегеп тұрып ұйықтайтынын білесіз бе егер адам отырып ұйықтаған болса басы босап былқылдауынан оянып кетеді ал алла тағала жылқыларға тұрып ұйықтай беретін қабілет берді жылқылардың аяқтары ауыр жүктер көтеруге ғана емес шапшаң жүгіруге де орайластырып жасалған жылқыларда өзге жануарлар сияқты емес бұғана сүйектері жоқ бұл жылқыға ауыр жүк көтеруге бәйгеде көсіле шабуға мүмкіндік береді ал енді аздап ойланайық соншама ауыр жүк тасуға деген қабілет жылқының жеке басына қандай пайда береді әрине алла тағала оларға бұл қасиетті адамға пайдалы болу үшін берді қасиетті құран кәрімде бұл жайлы былай деген әрі ол малдарды жаратты оларда сендерге жылу беретін және өзге пайдалар бар әрі олардан азықтанасыңдар нахыл сүресі бесінші аят әрі олар жүктеріңді артып сендер жандарыңды қинап әрең жететін өлкелерге жеткізеді ақиқатында сендердің раббыларың аса мейірбан ерекше мейірімді әрі жылқыларды қашырларды және есектерді мінулерің үшін сонымен бірге зейнет ретінде де жаратты сондай ақ ол сендер білмейтін нәрселерді де жаратады Нахыл сүресі жетінші сегізінші аят